Сәлем, сәлем! Сіздермен біз, Ұлжан және Айзере. Балалар, біз бүгін сіздермен бірге онлайн эфирде, онлайн режимде ойынды жазайын деп жатырмыз. Оның ойынның аты Tower of Hell. Ну, ойынның аты Roblox. Аха, Roblox өте танымал және де өте қызықты ойын площадкасы. Ол жерде мыңнан астам, иә, ойындар жиналған, иә? Иә. Айзере өте жақсы көреді сол платформаны, поэтому екеуміз бүгін біз кішкене жаңа формат жасайын деп жатырмыз және де сіздерге ұнайды деп ойлаймыз, иә, Айзере? Иә. Кезек кезек ойнаймыз, бірақ менің қасымда профессионал Айзере бар қасымда. Ол маған айтады, қалай, қай жерге жүру керек, не істеу керек. В общем, полностью ключімді, полностью ойын бәрін істейтін именно Айзере. Так, бізге кішкентай ініміз келді. Иә. Сол үшін ничего страшного. Просто біз бүгінше микрофонымыз жұмыс істемей жатыр, сол үшін біз кішкене даусымызды көтеріп сөйлеп жатырмыз, өйткені бізде микрофон жоқ, микрофон жұмыс істемей жатыр, сол кішкене өкінішке қарай. А так бізде всегда микрофон болып, ондай қиыншылық болған жоқ еді. Сол үшін біз экранды былай тастап жатырмыз, телефоннан жазып жатырмыз, иә, Зере? Иә. Так, кеттік. Аха, профессионал. Так. Ой. Вау, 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 бұл не? Обби сияқты. Қай жерде барасың? Не істедің? А, мына еще. Сен әр шағыңды балаларға айтсай, қызық болады ғой. Сен Мынау просто ойын ойнап жатқан жоқсың ғой. Лестница. Мына жерде тағы да бізде 5 минут бар. А, 5 минут неге бар? Міне. Төбесі де. Иә, 5 минут көріп тұрмын. Сонда сен не істеу керексің? Ойынның мағынасы неде? Ол обби сияқты, оған ана жақта, видите, анау төбесі де Решетка бар. Решетка емес, мынау лазер ғой. Аха, ну, лазер. Мы біз Айта. Ана жаққа төбесі де надо дойти. Мынау осылай. Сонда сен не, көтере алмай жатсың ба, не? Иә, мынау. Секірсей, секірсей. Қазір енді. Неге секірмей жатсың? Это осылай істейінші. Айзере! Неудобно. Вперед! Мынау еще. Сонда мына балалардың бәрі сенімен параллельно ойнап жатыр ма? Иә. Онлайн эфирде ма? Некоторые, наверное, боты. Ой, Айзере, біреу қазақша сөйле. Біреу боттар сияқты. Боттар сияқты ма? Бот. Мен бот қазақша қалай ататынын білмеймін. Жоқ, бот, а қазақ тілінде де бот болады. Иә. О, мынау исчезающий, секіре алмаймын. Неге? Білмеймін, исчезать етеді. Ну, наверное, ой. О, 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 секірдің ғой сен. Иә, секірдім қазір. Экран кішкене. Қиын ба? Жоқ, вот мынау. О, секір, давай. Ой, жоқ. А, Ал, айтсай, айтсай. Қазір, қазір. Ойны не ойнап Вот. жатқанын айтсай. Ай, Балаларға қызық қой. Неге мен секірмеймін, а? Міне, секіріп жатсың ғой. Кішкене лагать етіп жатыр. Давай, жоқ да, өте алмадым. Балалар, сендер көріп тұрсыңдар, О, кішкене мен бізде білемін, болмай мына жатыр. Мына ойында осындай дверка бар. Аха, есік ол. Иә, ол жақта, если мынаны істей алмасаң, то мына жаққа барасың, и осындай болады. Тек қана басқа обби болады. Бірақ мынау істей алмаймын. Обби Мен. Деген не? Обби, ну, прохождение сияқты мына. А, Так, вот, жаңа сөздер маған болып жатыр. Мынау, мынаған барайықшы. Не болды? Қазір Ей. біз осындай. Реклама ма? Реклама емес. Вот, мені басқа ғой. Иә. Вот, сондай ғой. Түсіндіңіз ба? Жоқ. Ладно. Мына жерде А. чуть-чуть проще болады. Сонда сен өз өміріңді өзің жеңілдеттің десейші, иә? Иә. И бірақ өте алмай жатсың ғой. Неге? Білмеймін. Неудобно ғой. А, Давай, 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 давай. Мен түсінбей жатырмын, неге өте алмай жатсың? Білмеймін, маған неудобно просто. Ой, вперед! Ой, ештеңе етпейді. На, осы істеңізші, попробуйте. Мен профессионал емеспін. Осылай ғой, мынау жүру. А, былай, иә? Оңға. Это экран поворачивать. Жоқ. Жоқ. Мына жаққа ғой, осылай жүру, осылай артқа, осылай ана жаққа, осылай ана жаққа. Все, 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 все. Жоқ, мына лестницаға. Не істеп жатырмын мен? Мынау экранды. Тұра тұр, тұра тұр, тұра тұр, тұра тұр, тұра тұр, тұра тұр, тұра тұр. Так. Енді вверх, Көтеріп. Вверх, вверх, иә. Көтеріп керек. Неге олай? Ей, ей, стой, стой, стой! Қазір, міне, кетіп бара жатырмын. Позор болмасын полный, иә? Иә. Мә, балалар, позор болып жатыр мына жақта. Ал, не болды, не болды, не болды? Беріңізші, Стрела. беріңізші, Давай. беріңізші. Давай, давай, давай. Вот. Енді мен істей аламын точно, вот. 3 минут қалды, иә, сенде? 2 минут. Почти. 2 минут 53 секунд, почти 3 минут. Так, вперед! Вот так. Жаппа мына шетті, мына шетті жаппа. Иә. Просто осылай маған неудобно ше, сол үшін падать етіп жатырмын. Құлай құлап. Ну, өте алмасаң, тағы бір рет ойнаймыз сол кезде, келесі эфирде. Өйткені әр эфирде біз тек қана бір ойын ойнаймыз пока что, сендердің уақыттарын көп алмау үшін, иә, Айзере? Иә. Біз осындай ойынды күніге жасайын деп жатырмыз. Күніге біздің каналға келсеңіздер, жаңа видео болып тұрады. Біздермен бірге онлайн, онлайн емес, бізбен бірге ойынды көрсеңдер, комментарий қалдырып, бізбен бірге переживать етіп ойынымызға көрсеңдер болады. Иә. Алфавит санынан басқа, сол осындай кішігірім каналымызда осындай видеоны шығарып, развлекательный контент дейді ғой, қызық контентті біз сіздерге істейміз деп тырысып жатырмыз. Иә. 1 минут қалды, енді шыдайық. Басқа зато болады. Бізге кішкене неудобно, өйткені бізде Микрофон микрофон да жоқ та. жоқ, телефоннан істеп ойнап жатырмыз. Жоқ, телефон, в принципе, оңай, просто. Осылай хотя бы істейінші. Давай, экранда. Ой! Мә, лестницаға жеттім да құладым. Ештеңе етпейді. Давай, вперед, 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 вперед! 1 минутың қалды, 1 минут 9 секунд, 8 секунд. О, чуть чуть, не переживай, все нормально. О, о, о! Да. Тиеді, тиді. О! Айзере, неге? 59 секунд қалды. Профессионалсың ғой вроде бы. Профессионал, но не Күніге ойнайсың Кажется, ғой. Күніге емес. О, о! Так, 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 былай. Камераны былай ұста. Мынау не жазды? М? Арабша бір бәле ғой мынау. Бір бәле емес, арабша тіл. Иә. Мә, 26 бір секунд қалды. лестницаны. Өте алмай қалдың ба? Иә. Мынау ше двигаться Өте етеді қызық ғой. қой бәріне болады. Бәріне сразу өте салып, сразу ойынды ойнасаң, тоже қызық емес қой. Иә. Дұрыс па? О, мә, не хочу проходить. 5 секунд қалды. Ой, ну мақұл. Мә, Получается, өте алмай қалдым. өте алмай қалдық, к сожалению. Міне, қызыл, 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 наверное, оңай болады. Давай көрейік. Так. А, оңай. А, нет, не оңай, кажется. Оңай ма? Мынау лагать етіп тұр чуть-чуть. Так, вперед. Наверное. Осылай істейікші. Ой. А! Мә, менде үлкен телефонда. Сол үшін не привыкла еще. Лагать етіп тұр ғой. Ну, мақұл. Бүгін Айзере мен мен бұл қай ойын? Tower of Hell. Tower of Hell деген ойыннан өте алмай қалдық, бірақ біз ештеңе етпейді. Ондай болады, ол тек қана жай ойын. Ты не расстроена? Жоқ. Жоқ, келесі ойында точно Айзере ұтады. Айзере Микрофоным бізде істесең, Иә, себебі мына жерде зарядка қоятын бір И дырка. Мына жерде, телефонның мына жағында сіздер көрмей тұрсыздар, бірақ бізде мына жерінде обязательно біз микрофон қоятынбыз, бәрін қосып, бәрін әдемілеп. Бірақ именно бүгін почему-то біздің микрофон жұмыс істемей қалды да, сол Жоқ, үшін зарядкасы бітті. Зарядкасы бітіп қалды, точно, сол үшін қосылмай жатыр. И сол причинамен біз бүгін кішкене сіздерге ойынды көрсетеміз дедік та. Звук нормально жазылып тұр микрофонсыз да, бірақ қолмен ұстаған кішкене ыңғайсыз екен, сол үшін кешіре көріңіздер. Ертең обязательно адам сияқты дайындалып шығамыз, иә, Айзере? Иә. Уже сіздермен конкретно ойнап, конкретно снимать етеміз, иә, Айзере? Иә. Ал бізбен болғандарыңызға рахмет үлкен. Біздің видеоларымызды көріп, бізбен бірге күніге біздің видеомызды көріңіздер, иә? Иә. Пока пока дейміз ба? Қалай? Сау болыңыздар. Давай, сау болыңыздар.